Сәлеметсіздер ме, білім оқушылар. Генетика пәнінен үй жануарларына таңдау және іріктеу жүргізу. Үй жануарларына таңдау және іріктеу жүргізу не үшін қажет? Әрине, бұл үй жануарларына таңдап іріктеу жүргізу арқылы біз және экономикамызды алға бастырамыз. Себебі селекция нәтижесінде өте және пайдалы, өте өнімді және жануарлар немесе және өсімдіктер алыну нәтижесінде болады екен. Сабақ мақсаты үй жануарларын сұрыптай отырып өсірудің ерекшелігін түсіну, талдау, күтілетін нәтиже жергілікті үй жануарларының тұқымдарын біледі, мал тұқымын жаңа қол тұқымдарын шығару жолдарының ерекшелігін біледі, малды өсіруге қолайлы түрлерінің фенотиптік, морфологиялық ерекшеліктерін ажыратады. Болашақта адамзат тағдырына әсер ететін әлемдік проблемалар қатарына жануарлардың ендік қорын сақтау мәселесі де жататын болады. Осыған байланысты Қазақ Республикасының ауыл шаруашылық малдарын сақтау, қорғау мен пайдалану мемлекеттік қамқорлыққа алынып, осы бағытта жүйелі түрде ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Мал басы көбейген сайын жайылым нашарлай береді, ал азайса жайылым жақсарады. Неліктен деп ойлайсыздар? Әрине, мал басы көбейген сайын ол жәнегі жайылымды, малдың тұяғымен жайылымда өсіп тұрған жәнегі көп жылдық табиғи өсімдіктердің шоқтанғаны жәнегі түптеріндегі тамырларын жойып жібереді. Сондықтан да ол келесі жылдары олар сиреп қалады, яғни көп жерлерге өспей қалады. Екінші себебі олардан жәнегі басында пісіп тұрған дәндерін жеу арқылы олардың тұқымдарының санын азайтады, яғни оның көбею ықтималдылығы төмендеп кетеді екен. Сондықтан да мал басы көбейген сайын жәнегі жайылым нашарлайды. Себебі, негізгі себебі осы екен. Ауыл шаруашылығында жәнегі малдарды көбейтудің негізгі төрт жолы бар. Бұл жәнегі жаңа тұқым шығару үшін таза тұқымдық селекция жолымен шығарылады. Шет жерден әкелінген жоғарғы өнімді мал тұқымын жаңа жағдайға қалыптастыру арқылы жүргізіледі. Жоғарғы өнімді мал тұқымын төменгі өнімді мал тұқымымен шағылыстыру арқылы, яғни екеуін будандастыру арқылы, бір немесе бірнеше мал тұқымдарын шағылыстыру арқылы жаңа жерден жаңа мал тұқымын шығару, яғни брендтік және қол тұқымдарды алу болып саналынады екен. Жаңа мал тұқымын шығару кезінде алдыға қандай мақсат қойған жөн? Сіздер өздеріңізге мысалы бір ферма ашқыларыңыз келеді дейік, асыл тұқымды және жануарлармен. Сонда сіздер бірінші алдыларыңызға қандай мақсат қоясыздар? Әрине, ең негізгі мақсат бұл керек адамда сіз қандай бағытта, қандай жәнегі мол өнім алу, иә? Ол жәнегі мол сүт алу, немесе жәнегі етті бағытта, жәнегі мол ет өнімдерін алу дейік, иә? Бірақ та сонымен қатар тағы да бір ескеретін жай, бір жерде жәнегі өсірілетін асыл тұқымды жәнегі жануарлар ол сіздің жәнегі жергілікті климатқа жәнегі жерсінген бе, яғни соған бейімделе алады ма, сол жағына көп көңіл бөлген жөн. Себебі жергілікті малдардың осы бағыттағы гендік бағалылығы, құндылығы өте жоғары болады. Себебі ол жылдар бойы сол жерге үйренген, иә? Олардың генде ұзақ мерзімдік жергілікті жерге бейімделуіне байланысты ерекше тұрақты өнімділік және биологиялық қасиеттер қалыптасқан, ал жергілікті малдың бұл ерекшеліктері шеттен алынып келген ешбір мал тұқымдарында болмайды екен. Яғни ол жерге үйренбеген, ол шеттен алып келген және асыл тұқымды жануарлар. Малды тиісті дәрежеде іріктеп сұрыптау үшін ол сыннан өтеді. Әрбір бас мал есепке алынады, оның түрлі қасиеттері зерттеледі. Мал тұқымын асылдандыру жұмысы өте ауыр және ұзақ жұмыс, кейде оның нәтижесі бірден көзге түсе қоймайды. Малды жік-жікке бөліп сұрыптау, оның әрбіреуіне таңба салу немесе сырғалау, тағы сол сияқты оның тұқымын асылдандырумен байланысты жұмыстарды жүргізілуі тиіс. Асылдандыру жұмысы бір басталған соң оны үзбей жүргізу керек. Өзгерсе не жоспар орындалмаса, соның өзінде содан бұрынғы бірнеше жылдық еңбек зая кетеді. Ал бір бағытта үзбей асылдандырған жұмыс өз жемісін әр қашанда береді. Себебі бұл селекция дегеніміз үнемі тынбай, үнемі бір ізділікпен жәнегі яғни арасын үзбей жүргізіліп тұратын жұмыс. Біз мысалы үшін ойлаймыз және малды
жанегі селекция жүргізген кезде, ол, салшын, аталық қайсы, аналық қайсы, біз соны анықтауымыз керек, е? Ол, одан шыққан ұрпақ қандай болды, яғни ол гетерозис өте жақсы, жанегі, өте мол өнім беретін, ол өте көп жанегі сүт беретін, сондай жаңағы бағытта болды ма одан шыққан жаңа ұрпақтар. Оны ары қарата және көбейту керек пе, сондықтан да керек пе, керек емес пе, сол мәселелерді шешу үшін әрине сіздер оны сырғала, белгілеп, бәрін үнемі және есеп жүргізіп отыруларыңыз керек екен. Еділбай қойы кезінде бізде Қазақстанда болған Еділбай қойында жәнегі ең үлкені жәнегі қошқарының салмағы 180 километр ой килограммға жеткен болатын. Ал енді қозысының 4 айлық қозысының салмағы 25 килограммға жеткен екен кезінде. Жәнегі малды тұқымы өте жақсы асылдандырылған, себебі сыр кезінде жәнегі 1930 жылдардан бастап асылдандыруды жүргізген кезде асылдандыру институттары өте көп жәнегі шетелдерден басқа асыл тұқымдарды әкеп жергілікті жерлерге жерсіндірген, соның нәтижесінде мысалы үшін өте жақсы тұқымдар қалған болатын. Ал Еділбай қойы жәнегі даламызда өскен өзіміздің жәнегі қол тұқымымыз екен. Сол сияқты кейінгі жылдары жәнегі осы сыр кезіндегі өзіміздің шығарған ғалымдардың шығарған мысалы Алатау тұқымы, Пактың шығарған Алатау тұқымы сүтті бағыттағы, етті бағыттағы қазақтың ақбас сері және қалмақтың қызыл бұқасы мен будандастырылып арасынан алынған. Сол сияқты Әулие көл сері бар, Әулие ата деген сиырлардың жаңа тұқымы кейінгі жерде шығарылды жаңа сүт тұқымы. Қостанай жылқысы және мұғалжар жылқылар жәнегі жергілікті өзіміздің селекционерлердің жетістіктері екен бұл. Малдың басқалардан өзгеше дене бітімі ерекшелігі болатыны сөзсіз. Олардың ішінен де іріктеп алу қажет. Мысалы өзіңіз жәнегі бір ферма ашқан кезде немесе үйлеріңізде іріктеу жүргіземіз, иә, санасыз және сұрыптау деп айтамыз. Яғни алдымызға нақты бір мақсат қоймай, бірақ та өзіміз іште жәнегі сұрыптау жүргіземіз үйдің малдарына. Сол кезде көбінесе неге көңіл бөлу керек? Сол, мысалы үшін дене бітіміне қарап малды іріктеу. Бір жерде қалай жүруге болады? Мысалы бір осы 4-5 жаңа түріне тоқтала кетейік. Сөлекет және дене бітімі, сөлекетте дене бітіміне жататын малдың сүйегі ірі болады, басы үлкен, терісі қалың, түгі жуан болады, бұлшық еттері толымды болады. Жалпы түр тұлғасы сөлекет, көзге өрескелдеу көрінеді, бірақ мал сыртқы ортаның қолайсыз жағдайына төзімді, ауруға көп шалдықпайды. Бұндай малдар. Екіншісі бұл нәзік, дене бітімінің терісі жұқа, етсіз, ашық, сүйегі жіңішке болады, ашық дейтінді және ашаң болып келеді, жіңішке болып келеді. Көзге толымсыздау болғанмен ас қорытуы жақсы жетілген, зат алмасу жедел, нерв жүйесі тез тозғыш болады, мұндай жануарлар елеңдеп тұрады. Мұндай малдар жақсы күтімді қажет етеді екен. Үшінші бұл тығыз дене бітімді сүйекті. Тығыз дене бітімді жәнегі малдар болады. Бұл жерде дене бітімі сүйегі мықты болады, бұлшық еттері жақсы жетілген, қан айналуы, тыныс алуы, ас қорытуы жақсы жетілген, жүйкесі мықты. Бұл мал әрі төзімді, әрі өнімді келеді, өсіруге қолайлы болады. Яғни тығыз денелі жәнегі жануарларды өсіруге қолайлы екен. Борпас дене бітімі жалпақ, ас қорыту жүйесі жақсы, зат алмасуы баяу жүреді, мінезі жуас, семіруге бейім болады, ет өндіретін шаруашылықта пайдалы, қолайлы болып келеді екен бұндай және борпас денелі жануарлар. Сонымен қатар бесінші бұл мықты, дене бітімі сүйегі берік, терісі тығыз, аса қылшық емес, түгі жақсы дамыған. Жалпы мал өте келбетті, ширақ болып келеді. Мұндай мал ауруға берік, өнімі жоғары болады, өсіру үшін ең жақсы мал болып табылады екен. Яғни осындай сыртқы келбетіне қарап, мысалы іріктеген кезде көңіл бөлулеріңізге болады екен, яғни қандай малды болашақта өздеріңізге жаңа тұқым ретінде алып қалуға. Сол сияқты мысалы жәнегі Австралияның жәнегі өзіндегі біздікі сияқты жәнегі Архар Меринос қойы Австралияда да бар, иә, Австралияның өзінің жәнегі жергілікті континенталды жеріне бейімделген қойлар да бар екен. Оларда әрбір қойы мысалы Меринос жәнегі өте жіңішке жәнегі жүнді мериностары, бұл
9-10 килограммға дейін береткен, тіпті кейбір жерлерінде 12-13 килограммға дейін жүн беретін және қойлар өсіріледі екен. Соған қаратай енді олар өздерінің женегі осы арқар мерин, арқар емес, оларда меринус женегі қойны осында женегі үлкен ескерткіштер қойып, өздерінің және брендтік жануарларының брендтік женегі сортта шығаруына олар бақтанышын білдіріп тұрады. Сол сияқты мысалы біздің өзіміздің елде де сондай брендтік және жануарлар шығаруға, немесе брендтік және өсімдіктер шығаруға біздің Улан байтақ жеріміз жеткілікті өсіруге, мал өсіруге де, немесе жеміс-жидек, жәнегі астық, бидай тұқымдастарын мысалы, жалпы астық тұқымдастарды өсіруге де өте қолайлы. Соны неге қолға алмасқа деген сияқты. Себебі өздеріңіз, сіздер болашақ жастарсыздар мысалы, осыны болашақта ескеріп, брендтік қазақстандық жәнегі қол тұқымдарды шығаруға атсалысуға болады екен. Және де кезінде мысалы Шығанақ Берсиев дүниежүзіне танымал жәнегі тардан рекордшы болған, иә, әрбір гектарына 201 центнерден жәнегі өнім алған. Сол сияқты Ыбырай Жақаевты жәнегі күріштің әрбір гектарына 171 центнер жәнегі өнім алған кезінде рекорд жасаған аталарымыздың жолын қуып мысалы шығаруға болады. Сол сияқты өзімізге жаңағы дүниежүзінде баламасы жоқ арқар мериносты алған жәнегі Жандеркин, Есенжолов, Бутарин деген сияқты ғалымдар осындай жәнегі қол тұқымдарды алған екен. Сол сияқты өзімізде болашақта осындай жалпы дүниежүзіне танымал болатындай жануарлардың қол тұқымын шығаруға, өсімдіктердің жәнегі сорттарын шығаруға әбден мүмкін екен. Жалпы бүгінгі тақырыбымыз бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Тақырыпты толық меңгере алдық па? Бәрі сіздерге түсінікті болды ма? Осыған жәнегі көңіл бөлеріңізге болады. Үй тапсырмасы беруім қол 55-ші бетте. Және де әр қайсыларымыз өз үйлерімізден жәнегі жергілікті жерлерде қандай малдың сорт және өсімдіктердің сорттары бар, малдың қол тұқымдары бар, осыларды фотоға түсіріп, солардан жергілікті жердің малдың мысалы үшін фотоларынан слайд жасауларыңызға болады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.